Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Бүгінгі бас тақырып көшпелі студияда өтеді. Қонағым Стэнфорд университетінің профессоры, Британия академиясының мүшесі, Батыс неліктен билік құрады бестселлерінің авторы Йен Моррис. Қош келдіңіз біздің көшпелі студиямызға. Осыдан тура бір ғасыр бұрын, 1918 жылдың 11 қарашасында бірінші дүниежүзілік соғыс аяқталды. Онда империялар қолдырап, әлемнің дамуына ары қарай үлкен ықпалын тигізді бұл соғыс. Қазір де Евразияда маңызды кезең алдында тұр қазір Евразия. Әлемде кереғар пікірлер қалыптасып, тіпті бір тығырыққа тірелгендей. Бұл экономикаға да саясатқа да қатысты және. Біз болашақта қателеспес үшін өткенімізден қандай да бір сабақ ала алдық па? I think there's a lot of lessons we can learn from the First World War. Меніңше, біз бірінші дүниежүзілік соғыстан және оның қорытындысынан көп сабақ алуға тиіспіз. Бір үлкен қиындық сол, өткеннен үйрену оңай емес. Қазіргі жағдай мен сол заманның арасында қандай ұқсастықтар мен айырмашылықтар бар. Осыны анықтап алуымыз керек. 100 жыл бұрын Британ империясы әлемдік тәртіпке жетекшілік етіп, дүниежүзілік саудаға, коммерцияға, қаржыға бақылау жүргізді. Сол үшін ол өзінің теңіз флоты мен ақшасын пайдаланды. Сондағы мақсаты халықаралық тәртіпке бәрі бағынып отырғанына көз жеткізу еді. Кейінгі 30 жылдың көлемінде осыған өте ұқсас ахуалды байқап отырмыз. Оған дәлел ақшының дүниежүзіндегі әрекеттері. Бірінші жаһандық соғыста Британ империясы айбынын бірте-бірте жоғалтып жатқан тұста басталды. Сондықтан ғаламдық ережелерді тұтас сақтау қиынға соқты. Бүгінде Құрама Штаттарға қарап, көптеген адамдар сол заманмен ұқсастықты көріп отыр. Өйткені Америка ішінде өзге елдердің тәртібіне ықпал ету қиындап барады. Яғни ол бұрынғыдай бай қуатты ел емес. Осы жайттарды ескерсек, бірінші дүниежүзілік соғыс қарсаңындағы ахуалға пара-пар жағдай бүгінде көрініс беріп отыр. Бірақ ол заманнан үлкен айырмашылық та бар. 100 жыл бұрын ядролық қару болған жоқ. Қазір бірнеше күнде ақ жүздеген миллион адамды қырып салатын атомдық бомба өте көп. Сондықтан бір ғасыр бұрынғы әлем мен қазіргі заманның арасында осындай өзгешелік те бар екенін түсінгеніміз абзал. Another world war just can't be allowed to happen. Жауабыңызға рахмет. Қазіргі таңда Қытай мен ақш арасында сауда қақтығысы бар, бұна батыстың Ресейге деген салып жатқан санкциялары бар. Жалпы әлемдегі осы Евразиядағы ірі саяси ойыншылардың тағдыры ары қарай қалай болмақ? We seem to be living through a time when a lot of the things we took for granted over the last Меніңше, біз өткен 30 жылда қалыптасқан тәртіптің тез өзгеріп жатқан шағында өмір сүріп жатырмыз. Кейінгі 30 жылдың негізгі трендтері әртүрлі елдер экономикалары бір-бірімен интеграцияланды. Мемлекеттерге инвестиция салды. Әлем халықтары бір-бірімен етене араласып, идеялар мен тауарлар алмасты. Бірақ қазір кейбір адамдар мұның бәрін жаман идеяға балап, өз бетінше тіршілік еткен дұрыс деп тапқандай. Бүгінгі таңда туындап отырған үлкен бір сауал бар. Қазір біз осы ғаламдануды доғартып, ұлтшылдыққа бет бұрған жоқпыз ба? Бәлкім, бұл қысқа мерзімді құбылыс шығар. Мүмкін, бұл бір-екі елдің әрекеттерінен туындаған ой болар. Осыны ескерсек, келешекте не болады деген сауалға нақты жауап табу қиын. And it's just very hard to know, I think, trying to judge at this point what will happen next. Енді осы әлем державаларының жалпы тартысын болдырмау мүмкін ба? Ол үшін біз не істеуіміз қажет? There are people who think that there is inevitably going to be a great war. Кейбір адамдарды тағы бір ұлы соғыс таяу арада Қытай мен ақш арасында бастала ма деген сауал толғандырады. Меніңше, біз бұның турасын айта алмаймыз. Адамзат ондай соғыс өртінің қайта тұтануына жол бермеу үшін жұмыс істеу керек. Алаңдататын жайттар да бар. Егер соғыстардың тарихына көз жіберетін болсақ, әрдайым жанжалдарға билік пен байлық себепші болды. Қазірде мұны жоққа шығаруға болмайды. Бұл үрейлендіретін жағдай. Дегенмен, ескі әлем мен жаңа әлемнің орны мүлде бөлек. Қазір дүниежүзілі лидерлер арасында байланыста, халықаралық дипломатия мен сауда саясатының қалай жұмыс істейтіні туралы түсіністікте өте көп. Сондықтан, таяуда өзге соғысты болдырмауға мүмкіншілік бар деп ойлаймын. Меніңше, қазір түрлі мемлекеттер арасында қарым қатынас күшті, және де кейінгі 100 жылда жер жүзінде талай нәрсе өзгерді. Сол үшін ондай жанжалдардан аман боламыз деп үміттенемін. There's good reason to think we will be able to survive. Рахмет, тағы да бір соңғы сұрағым бар еді.
Жалпы қазіргі жағдайда мынандай заманда сын тегеуріндерге жалғыз төтеп беру әрине ол қиынның қиыны. Осы орайда бүгінгі Астана клубының маңыздылығы туралы не айтасыз? Екінші дүниежүзілік соғыстан бері біз халықаралық проблемаларды көп жақты дипломатияның көмегімен шешуге деген талпынысты көріп келеміз. Яғни екі мемлекет арасындағы дауды олардың күшіне сүйеніп қарастырмауға тырыстық. Проблеманың түйінін тарқатуға мейлінше көп ойыншы қатысты. Және де сол түйткілдерге түрлі перспектива тұрғысынан қарауға тырыстық. Тығырықтан шығудың жолын бірлесе жұмыс істеу арқылы іздедік. Көп елдер мұндай тәсілдің игілігін көрді. Кім ұтады, кім ұтылады деген сауалдар кейінгі сатыда тұрды. Осы орайда үкіметтердің ғана емес, Астана клубы тәрізді үкіметтік емес ұйымдардың да орны ерек. Мұндай кездесулерге адамдар әлемнің түкпір-түкпірінен жиналып, өзекті проблемаларды талқылайды. Бәрінен бұрын олар өзге әлемге басқаша көзқараспен баға бере бастайды. Астанаға келе отырып, менің де дүниеге көзқарасым өзгеруі мүмкін. Өзім мұнда Калифорниядан жеттім. Сондықтан менің ойымша, Астана клубы тәрізді ұйымдардың маңызы өте орасан. Олай болса, біз сұхбатымызды аяқтаймыз. Иен Морис мырза, бізді көшпелі студиямызға келіп, сұхбат бергеніңізге сізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, бүгінгі біздің көшпелі студияның қонағы болған Стэнфорд университетінің профессоры, Британия академиясының мүшесі, Батыс неліктен билік құрады атақты бестселлерінің авторы Иен Морис болды. Ал мен сөз кезегін әріптесіме беремін.